السلام عليكم. تركي خبر أدبيات فنية وتلت تيمة أذربيجان أدبيات دبات الله أذربيجان ريسبوبليكا سنو تكار خاف أذربيجانلار ülken ham kişi azı tau aralığında жайласқан мемлекет. Халқының саны 9 миллионға шамалас, жер көлемі 86,16 мың километр, пайтақты Баку қаласы, мемлекеттік тілі Әзірбайжан тілі. Әзірбайжан Республикасының құрамына Нахишеван автономиялық республикасы мен Таулы Қарабақ автономиялық уәлаяты да кіреді. Әзірбайжанлар Тикарының Әзірбайжан Республикасының халқы болуымен бірге Грузияда, Дағыстанда, Қазақстанда, Россияда, Орта Азияда, сондай-ақ шетелдерде, Иранда, Иракта, Түркияда һәм Ауғанстанда да жасайды. Түркі халықтарының оқыс топарына кіретін Әзірбайжан халқының бай әдебиеттен бай фольклорлық жанрларға ие. Әзірбайжан әдебиеті көп жанрлы фольклордан һәм біздің дәуірімізге дейін 7-5 ғасырларда тарихтың атасы деп аталған Геродот жазып қалдырған медиалды дастандардан, сонымен бірге сол дәуірдегі ұлы мирас Абестодағы Иран басқыншылық ұрыстарына байланысты жазылған әңгімелерден саға алады. Әзірбайжан халқының фольклоры халықтың бірнеше жылдар бойы өз күшіне сенімнен азықланған тұрмыс салтына, мінетке, мұхаббатқа, ерлік істеріне байланысты жыр, қосқылар менен дастандар, нақыл мақалалар, ертек, аңыз, әңгімелер түрінде рауажанып, Әзірбайжан әдебиетіне мәңгі нәр беретін рухи арна есепланған. Ұсу ғазининің әжейіп туындылары есепланған Гөрұғлы, Хаслы кәрім, Қарбашық, Шах Исмаил дастандар Әзірбайжан халқының ертедегі тарихын, ұрып әдетін, дүние танымын, сыртқы жауға қарсы ерлік күрестерін суреттейтін болған. Халық көптеген қосқыларының, жырларының қаһарманы етіп, Гөрұғлы образын таңлаған. Әзірбайжан әдебиетінің лирикалық түріне кіретін баят, көшма, ашулар поэзиясы әзірбайжанлар менен бірге оғыз топарына кіретін түркілер, түркмен әдебиетінде де ұшырайды. Сондай-ақ бірқатар түркі халықтар әдебиетінде кең тарқалған Қорқыт Ата кітабы Әзірбайжан әдебиетінің ертедегі естеліктерінің бір сипатында қаралады. Әзірбайжанлар 7-8 ғасырларда араб тілі, 9 ғасырдан бастап парс тілі ресми мемлекеттік тіл саналған. Солықтан Әзірбайжан әдебиетінің көрнекті уәкілдері есепталған Исмаил Яссар, Ахмет Табризи, Әли Бакун, Қатип Табризи өз қосқыларын араб һәм парс тілдерінде жазған. Әзірбайжан әдебиетінде араб парс тілдерінде шығарма жазу дәстүрі 19 ғасырға дейін дауам еткен. Яғни ең соңғы осы екі тілде жазушы шайыр Мырза Батали Ахундов есепталған. 12-ші ғасырдағы Әзірбайжан поэзиясының ең үлкен уәкілі Низами Генжауи, оның өрнектері дүние әдебиетінің алтын қорына қосылған Хасыл ғазини сипатында қаралады. 16-17 ғасырлардан бастап халық шайырлары ашықлардың шығармалары қат-қат түсіріле бастаған. Ашықлар поэзиясы үлгілерінен бүгінгі күнге дейін жетіп келген Гурбани ашық, Сары ашық, Аббас, Тупаргалы ашық, Балек ашық сияқты айрым ашықлардың поэзиясы жеткен. Әзірбайжан милли көркемөнерінің өзгешелік жанр ретінде ашықлар поэзиясы қазіргі дәуірдегі Әзірбайжан әдебиетінде мүлде рауажануына айрықша түсіп бермекте. Ашықлар ерте замандарда өз шығармаларын сазға қосып жырлайтын сазанды атқарушылар болған. Қосқылар, әңгімелер, айту өнері, ойын һәм Әзірбайжан ашықларының бақал инструмент музыка топарын Әзірбайжан ашықлар өнері деп атаған. Ашқылар Әзірбайжанда бәрхама халқ арзуын сәулендірген, мұхаббат еркілігін жырлаған, ватанға садық хақында жырлаған себепті ел анасы деп аталған. Яғни халқ анасы. Әзірбайжан ашық өнері милли бірлік рәмізі һәм Әзірбайжан тілі мәдениеті әдебиетін сақтаушы бірден бір көркем өнер саналған. Солықтан да 2009 жылы ЮНЕСКО-ның материалдық емес мирасын қорғау комитетінің Абу-Дабидегі 4-ші сессиясында Әзірбайжан ашқылары өнері ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мирасының репрезентатив тізіміне кіртілген. Тикарынан еркін дөретушілікте болған ашық өнері құрам бойынша кеңілігі һәм һәр түрлігімен ажыралып тұрған ашық өнері эпик дастан, халқтың еркінлігі һәм қаһарманлығын жырлаушы қосқылар, сондай-ақ достық һәм мұхаббат тыжырлайтұғын сатиралық һәм юморлық қосқыларды өз ішіне алатұғын болған. Ашық өнері синтетикалық өнер есепланады. Ашық өзі қосып жазады, музыка жазады, сазда шертеді һәм өзі ойынға түседі. Көбінесе ашық атқарушыны балабан шертуші һәм үкліп шертілетұғын әсбаплар қосылып бір ансамбілді құраған. Лекін ашықтың тек арғы музыка, саз әсбабы есепланған.
Ашық өнерінің ең кең таралған жанры дастан. Кикардан мәртілік жауынгерлікті жырлайтын дастандар болған. Дастандардағы вокал инструментал бөлімдері қосықтағы диалог фрагменттерімен кезек-кезек келеді. Феодалған басқыншыларға қарсы күрескен 16-шы ғасырдың Әзербайжан халық қаһарманы Горулы хақындағы дастандардағы диалогтардың дерлік һәммесі ашықлардың кикарға атқаратын шығармалар есептелген. Осы Горулы дастандағы Горулы жеңісі, Атлы Горулы, Пяда Горулы, Горулы һәм тағы басқа да айтыс формасында жазылған қосқылардың һәммесін ашықлар 2-3 һәм 4 ашықлардың қатынасымен атқарған. Енді ашық сөзінің этимологиясына келетін болсақ, бұл сөз тиканан араб тілінен алынған, қарау түрк тіліне өткен һәм ашық мазмұнын аңлатқан. Үлкен энциклопедиялық сөзлікте ашықты түркі тілде ашық мәнісін білдіріп өтті деп көрсеткен. Ашықлар араб тілінде хақиқи сүйге ләхи махаббат пен жан батырған деген мәністі білдірген. Соң түркі тілге өткеннен кейін қосықшы шайыр мәнісін аңлатқан. Одан кейін Ахмет Яссауидің хақиқат ашықлар қосығы деген кітапта суфи дәрушілерді Яссауи ашықлар деп атаған. Ашық өнерінің тарихына келетін болсақ, ашық дәстүрі ашық құрбани жасап төлетуге жеткен уақытта 11-16 ғасырдан бастап жана басталады. Лекин өнердің өзі бұндан ұзағырақ тарихқа ие. Мысалы, озалар 10-11 ғасырдан ақ төлетуге жеткен. Озаларда өз көрінгенін қобызбен атқарған һәм оғыздар арасында айрықша діни тәсірге ие болған оғыз бақсы қосықшылар болған. Озанның белгілі естеліктеріне оғыз қаһармандық эпосы Ада Қорқыт кітабы кіреді. Тарихта Деде Қорқыт, Деде Аппаз, Деде Ядгар, Деде Гасим, Деде Керім сияқты озалар болған. 17-ші ғасырда озалар тарихи сахнадан бүткілі кеткен. Ислам тәсірінің күшеюі һәм оның түркі оғыздар жәмиетінің идеологиясы болған себеп болған. Сондықтан да оғыздардың орнына озалардың орнына ашуғылар кіріп келген. Бұл ашуғылардың саз аспабы, Әзербайжан ашуғыларының тізімдері бұлар. Әзербайжан мәдениет тарихында сақталған сулар арқылы ашқылардың өнері сақталып қалған. Енді Әзербайжан әдебиетіне келетін болсақ, Қобыл Әзербайжан 19-шы ғасырда Россия құрамына кіреді һәм халықтың мәдени саяси тұрмысында жаңа дәуір басталады. Осы ғасырдың бірінші жарымында Әзербайжан әдебиетінде новелла, реалистік дастан, көркем сияқты жаңа жанрлар пайда бола бастады. Бұларды үйретушілер Аббас Құлбақы Хан, Мырза Шафи Пази, Исмаилбек Кутакашинский болған. Сол дәуірде Әзербайжанның фанатизмге, артта қалушылыққа, қатаң тәртіпке қарсы қаратылған ағартушылық идеялары рауажана басталған. 19-шы ғасырдағы дөрекушілер арасынан жазушы Әзербайжан драматургиясының тегін салушы Мырза Батали Ахунтов айрықша орын иеленді. Қасымбек Захир өзінің сатиралық қосықтарымен патша басқару системасындағы тәртіпсіздікке қарсы күрескен шайыр саналған. Шайыр Сейд Әзім Шерванидің ағартушылық қызметлері 19-шы ғасырдың екінші жарымында мәжілістер өткеру жас шайырларды өсуіне үлкен тәсір тигізген. Шуш қаласындағы әдеби мүшайра болса, Қуршида Бану Натабан атымен байланысты болған. Драматург визир патриархалық артта қалушылыққа қарсы тұрмыстық ақиқаттық суреттік драмалар һәм комедиялар жазған. Ақбереев пен Мамедкулизаде болса, күн тәртібіндегі есік тәртібінен жаңа идеялардың күресін сәулелендірген. Бұлардың һәммесі Әзербайжан драматургиясының рауажануына үлкен үлес қосқан драматургтер есепталады. 1906 жылдан бастап Әзербайжанда Молла Насраддин журналы шыға бастады. Осы журналда Әзербайжан әдебиетінің, жазба әдебиетінің өкілдерінің шығармалары шыға бастайды. Мәселен, Шабит, Сафат, Кадеш шығармалары осы Молла Насраддин журналында шыға бастады. 1932 жылы Әзербайжан жазушылар қауымы түзіліп, сол жылдары Әзербайжан әдебиеті барлық жанрда шығармаларды өрететін болған. Осы дәуірдегі Әзербайжан әдебиетінің көрнекті уәкілі Самет Бурун есепталған. Қосылар, драмалық шығармалар жазған. Ол Бахып, Қалар, Фархат Шерин сияқты пьесалар жазған һәм драматургияға жаңаша бір бағдар алып келген. Әзербайжан әдебиетінің сол кездегі көрнекті уәкілі Расул Рза, Сынаулы күрелер, Бояулар сияқты шығармаларды да философиялық мазмұн суреттелуімен өзгешеленді. Әзербайжан әдебиетінің драматургиясын халықтық әдеби дәстүрлермен байытуда Жабарлинің үлесі үлкен болған. Ибрагимов өзінің ғұмыр мұхаббат
сияқты пьесаларында жабарлы дәстүрлерін дауам еткен. Жазушы Ардубадының Думаллы Табриз, Астықтың Баку, Мифтық Үсейіннің Таң, Апшерон жарамаларында жаңа өмірге қадам жасаған Әзірбайжан халқының тұрмысы сөйленген. Әзірбайжан әдебиетінің көрнекті классик уәкілі Низами Кенжауи 1141-1209 жылдары жасап өткен. Әзірбайжан әдебиетін зерттеушілердің пікіріне қарағанда Низамидің өмір жолына байланысты деректер аз сақталған, дерлік ол ақындағы мағлұматтар деп өз ретінен жазылған шығармаларын алуымыз мүмкін. Низамидің шығармаларына дұрғат адыратын болсақ, лирикалық қосықларында Қыпшақ қызы Аппаққа арналған қосықлар дерлік көпшілікті құрайды. Низамидің атын мәңгіге қалдырған шығармасы бұл Хамса, Есіктат. Низамидің Хамса кітабы Сырларға зенесі, Қысырау, Лейлі Мәжнүн, Жеті көзі, Алыс ендірнама деген тұрады. Сырларға зенесі кітабында болса, Қорқыт Атаның адам өмірінің өткіншілік хақындағы пікірлерін араландырса, Қысырау шерін дастанында Низамидің мұхаббат сезімдерін жырлайды. Низами өмірінің ақына деген мұхаббатқа садық қалы алған шерін образын жатады. Ләйлі Мәжнүн бөлімінде болса, араб аңыздары сюжетіне етібар береді. Низами шығыстың классикалық поэзиясындағы нәзира дәстүрі бойынша сұлулық эротикасында жазған Ләйлі Мәжнүн дастанында және де мұхаббат сезімдерін адақтайды. Ал Жеті Гүзел дастанында болса, Бахрам образын жаратады. Осыған бола дастан жеті бөлімнен әбарат, бас қаһарман Бахрам, соғыс апаменен күн өткеретін патша образын суреттеген. Низамидің бесінші дастан Искендернама деп аталуы екі бөлімнен тұрады. Біріншісі Шәрәтнама, яғни даңқ кітабы, екіншісі Ғұбалнама, бақыт кітабы. Шәрәтнама кітабы ертедегі грек тілінің, грек елінің патшасы Искендер Зұлқарнайн ақындағы тарихи деректер мен аңыздардың оқиғаларының синтезінен жаралған. Ғұбалнама кітабы болса, Искендер патшаның өнер білімі, ілімі, образ сыпатында көрсетуге бағдарланған. Сонымен қатар шайыр Ғұбалнама кітабында әйемгі грек, қытай, хинд елдерінің философиялық ой пікірлерінің ахметі, тереңдігі, олардан үлгі алу зәрлігін ескертеді. Бұдан кейінгі Әзірбайжан әдебиетінің уәкілі Насими 1369-1417 жылдары жасап өткен Амамаддин Насими Әзірбайжан халқының 14-ші ғасырдың ақыры 15-ші ғасырдың басында өмір сүрген көрнекті шайыры Шамахала қаласында дүниеге келген. Насими исламның шетелдік бағытын жақтаушы діни мистикалық ағым куруфизмнің тарапкері болған. Куруфизмді жақтаушылар араб алфавитінің әріптерін сонымен қатар адамның жүзіндегі сызықтар мен белгілерге айрықша мән берілген. Куруфизм ағымының халықаралық тез тарауына ағым агитаторларының Амир Темурдың саяси қызметіне қарсы шыққан, қарсы келген. Сондықтан Насими сол дәуірдегі ел басқарушы Темурдың ұлы, Амир Темурдың ұлы Мираншах тарапынан өлтірілген. Насимидің ең белгілі шығармасы Бахария қазір үлгісінде жаратылған. Бұл дастан Хамалы Гүлизар жүді аса сұлу етіп сөйірілген. Әзірбайжан әдебиетінің зерттеушілер Насими шығармаларында ол жасаған образдардың туырыдан туыры сөйленбей, көбінесе астарлы ауыспалы мәнінде сөйрелгендігін белгілеп өтеді. Мәселен бетіндегі белгілер, жүзі, сызықлар, яғни араб әріптерінің сыртқы көріністеріне текрарланып образ жаратқан. Насими сонымен бірге түркмен әдебиетінде де көрнекті уақыт сипатында үйренеді. Әзірбайжан әдебиетінің және бір көрнекті уақылы Физули 1485-1526 жылдары жасаған. Ол өз шығармаларында адам бақыты үшін күресетін қаһарман образын жаратады. 1485 жылы Ирактың Кербала деген жерінде туылған. Физулидің әкесі Сулайман Әзірбайжанның Баят тайпасынан шыққан шайыр һәм өз дәуірінің сауатлы адамы болған. Физули дәстеп Кербалада соң бағытта тәлім алған. Әзірбайжан әдебиетінің тарихында ең бірінші рет Физули Ләйлі Мәжнүн дастанын Әзірбайжан тілінде жазған. Оның мирастарының арасында Арыз кітабы деп аталған қос аралас қара сөзбен жазылған шығармасы айрықша орын тұрады. Бұл шығарма Физули дәуіріндегі лирикада ашқарып жазылған сатиралық шығармасы есепталады. Әзірбайжан әдебиетінің көрнекті уәкілдерінің бірі Молла Панах Бахов 1717-1797 жылы туған. 18-ші ғасырдағы Әзірбайжан әдебиетінің шайыры һәм мемлекеттік қайраткер.
Шайыр жас кезінен ақ ашқылардың жырларын тыңлап, өзі саз аспабында қосу айтып үйренген, өз ана тілменен қатар араб парсы тілдерін жақсы білген. Оның қосылар Қарабақ ханы Ибрагим Халилге ұнап қалып, халықтан оны сарайға шақырады. Көп ұзамай бақ халықтың уәзіріне айранады. Шуш қаласы 1797 жылы Мұхаммед шахтың басқыншылығына ұшырап, бақты суыққа түсіп зынданға тасталады. Бақып өлім жазасына үкім етілген күні аға Мұхаммед өлтіріліп, ол зынданнан жарылады. Дегенмен шайырдың өмірі қысқа болады. Жаңадан болған хан Мұхаммедбек Жибан жердің жарлығымен бақ ханы оның баласы әдейді өлтіреді. Оның шығармаларында суфизм тәсірі жүдә күшілі. Оның образы Юсіп Безір Шемезинелінің екі оттың арасында романында Самет Бұрғының бақыт пьесасында жаратылған. Мырза Патали Ахундуб 1817-1878 жылдары жасаған Әзірбайжан әдебиетінің жазушысы, драматургы, Әзірбайжан мәдениетінің тарихындағы жаңа дәуір Мырза Патали Ахундубты үлгілеушілігімен басталады деп көрсетеді. Ол өз туылған жері Нуға қаласындағы медреседе, кейін орыс татар мектебінде оқып білім алған, орыс, араб, парсы, түрік тілдерінің жүз жетік білімін оқуды бітірген соң тілмесек хакімнің қасында аудармашы болған. Оның шығармалары өз елінде драматургия, прозаның рауызанына тикар болған алты комедияның авторы. Алкемек, Молла, Ибрагим Халил, Ботаник, Мұхтар Чортан, Қарақшыны жеген айу, Сараң адамның басынан кешіргелері, Енкордың қанының уәзірі, Тәбірізділік құқық қорғаушылар, прозалық шығармаларына алданған жұлдыздар. Ал қарақалпақ тіліне Мырза Патали Ахундубтың шығармаларынан көбінесе лирикалық шығармалар аударылған. Мысалы оның Пушкиннің өліміне деген қосылып, Ибрагим Юсупәлиевтің аударылған. Әзірбайжан әдебиетінің 20-шы ғасырдағы өкілдерінің бірі Анар Расулұлы Рзаев. Тикарғы жанры төртушекке жанры фовест. Сондай ақ Анардың ең үлкен қызметлерінің бірі Қорқыт Бабамның кітабы деп аталған оғыз қаһармандық эпостың фовест жанрында жаратылуы болып есептеледі. Әзірбайжандағы мемлекеттік университеттің филология факультетін бітірген, сонымен бірге Москва жоғары сценаристік курсын тәмамдаған, сондықтан да бірқанша сценарийлер жазумен шұғылданған. Мысалы, «Хар ақшам 11-де күн келді» тахмина фильмдері жүнішіне шығармалар жазған. Повестілерінен, мәселен, «Дәнденің юбилейі», «Ақ көпес», «Бес қабатты үйдің 6-шы қабаты», «Сөйлесу», «Сіз-сіз» шығармаларында өз заманының адамлар образын жаратқан. Бұдан кейінгі Әзірбайжан әдебиетінің уәкілі Бахып Самат оғлы, Баку қаласында Әзірбайжан шайырларының бірі болған Самет Бұрғын семьясында туылған. Бүлбүл атындағы музыка мектебінде оқыған, Өзен Жібек атындағы Әзірбайжан мемлекеттік консерваториясында тәлім алады. Поэзиялық шығармалар үшін Құмай сыйлығына сазгер болады. 20-дан артық фильм сценарийлерінің авторы Бахыт Самат оғлының қосшылары түркі халықтар әдебиетінің қазынасына мәнсіп орын алған. Дедік көпшілік шығармалары өзбек тіліне, айрым шығармалары қарақалпақ тіліне аударылған. Не Әзірбайжан әдебиетінің тикарғы уәкілдері хақында айтып өттік. Басқа да уәкілдері хақында әңгіме саламыз да сөз етеміз.